Сәлем достар. Садақа адам өмірінің ұзаруына, дәулеттің көбеюіне септігін тигізетінін білесіз бе? Ендеше тыңдаңыз. Бір кісінің тұрмысы ауыр боп тапқан азын-аулақ тиын-тебені ішер асына жетпей, қысқа жіп күрмеуге келмей қатты қысылады. Сонда әйелі оған үйдегі сатуға болатын заттарды түйіншекке орап, сатып ақша қыл деп базарға жұмсайды. Әлгі кісі заттарын сатып, түскен ақшаға азық-түлік алуға беттегенде алдынан бір қайыршы шығып, 3 күннен бері тамақ жегенім жоқ, садақа берші деп сұрайды. Зат сатқан кісі жаны ашып, ақшасының жартысын қайыршыға бергелі тұрып, 3 күн тамақ ішпеген адамға бұл ақша не болады деп ойлайды да ақшасын түгел береді. Үйіне келіп, әйеліне жағдайын баяндайды. Әйелі оны естігенде қуанып, дұрыс істегенсің, бүгін екеумізге жүрек жалғайтын нәрсе бар ғой, ертең тағы көре жатармыз дейді. Ертесіне тағы да үйдегі қалған заттарды базарға сатуға күйеуіне беріп жібереді. Күйеуі оны да сатып қайтып келе жатқанда кешегі қайыршы қайта жолығып, «Ей қайырымды адам, сенің бергеніңмен жүрегім жалғанып, жағдайым жақсарып қалды. Дегенмен бүгіндікке әлі тамақ ішкенім жоқ. Егер мүмкіндігінің болса, тағы да қарайлас маған» депті. Кедей өзі азын-аулақ ақшасының жартысын қайыршыға беріп, жартысына бір балық сатып алады. Әйелі балықтың ішін тазалап жатып, «Әй әкесі, мұнда кел, біз енді баймыз, міне, балықтың ішінен асыл тастар шықты» деп қуана айғайлап жібереді. Екеуі теңіз маржандарын алақандарына салып, мәз-мейрам болып жатқанда есік қағылып, ар жағынан баяғы қайыршы көрінеді. Үй иесі оны құшақтап, «Енді сен де мен де кедейліктен құтылдық, мына дүние екеумізге де жетеді» дейді. Сонда қайыршы, «Дүниең өзіңе бұйырсын, мен қайыршы емеспін, сені сынау үшін жіберген Аллахтың періштесімін. Аллах саған риза болды, сенің осы кең пейілің үшін Аллах саған сый жасады» деп шығып жүре беріпті. Құрметті ағайын, жақсылық жасап жарысайық, сауапты іс қылайық.